12 жасқа толған балаларға арналған. Армыстар құрметті көрермендер, эфирде ел іші өнер кеніші бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ақылас Қарова. Бүгінгі бағдарламамызда біз Әулиекөл ауданының мәдениет үйін сіздерге таныстыратын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Әулиекөл ауданы облысымыздағы қарқынды дамып келе жатқан аудандардың бірі. Мәдениет саласы да қалыс қалмаған. Осы орайда аудандық мәдениет үйіндегі бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан ұжымдардың бірі ол Жетікөл оркестрі. 1977 жылы құрылған. Бүгінде көркемдік жетекшісі Хамитбеков Алмас. Алмас мырза, сіз мына Жетікөл халықтық ансамблінің жетекшісісіз, көркемдік жетекшісісіз. Осы Жетікөл ансамблі жайлы бірер сөз айта кетсеңіз, құрылымы жайлы айта кетсеңіз. Жетікөл халық ансамблі қазір Батырбек Жүнісов ағамыздың атында марқұм. Ол 77 жылы құрып кеткен. 79-да халық атағын алған. Сол құрамы қазір басқаша. Қазір өнер мектебінің оқушылары мен ұстаздары. Аудан өнерпаздары сан қырлы. Бір адам ансамбльде ойнап, және топта ән айтуы мүмкін. Бұл жігіттер тобы жайлы. Ұжым 2014 жылы құрылған. Көркемдік жетекшісі Ерсін Молдабеков. Топтың репертуарында қазақ әндерінің озық үлгілері жиналған. Қоржындарында заманауи әндер де бар. Бұл топты аудан тұрғындары концерттік шараларда қуана қарсы алады. Yeah.
Құрметті көрермендер, менің жанымда жігіттер тобының мүшелері тұр. Сәлеметсіздер ме? Жаңа сіздердің өнерлеріңізді тамашаладық. Жалпы бұл топты құру қайдан ой келді сіздерге? Қай жылы құрылды? Жалпы тарихы жайлы тоқталып кетсеңіздер. Бұл топ осы жігіттермен ақылдаса келе, осы алда бір смотр болды. Біз жаңаша бір нәрсе көрсеткіміз келді. Әрине, бұл 2016-та қаралды бізде. Сонда біз смотрдан бас жүлде алдық. Составта онда басқа жігіттер болған. Қазір мен тағы да өзгеріп, осы составта қазір жүрмін. Тағы да балалар бар осы біздің составта. Бұл топтың құрамындағы адамдардың мамандығы қалай? Ән жаңағы өнерін оқыған кісілер ме, әлде мамандықтары бөлек па? Бөлек. Хирург, жас бала бар, мысалы, мектепте оқитын балалар бар, мінекей Жетігөл ансамблінің, оркестрінің жетекшісі, мына Ерланы, ол тарихшы, мына Науқаны, бәріміз өнер, Алла Тағаланың берген өнердің арқасында жүрген жігіттеріміз ғой, сай. Керемет, яғни өнер біріктірді сіздердің бастарыңызды. Ал репертуарды қалай таңдайсыздар? Бірігіп отырып па, мысалы, өлеңнің шумақтарын қалай таңдайсыздар? Бірігіп отырып, салыстырып, сөзіне қараймыз әрине. Жақсы, онда сіздерге алдыда тек қана сәттілік тілейміз, өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Рахмет. Бүгінде ауылға келем деген жастарға мемлекет тарапынан жасалған көмек зор. Жұмыс та береді, үй де береді. Осындай жеңілдіктер арқасында мәдениет үйінде біраз жаңа өнерпаздар жиналған. Жалпы Аулекөл мәдениет саласында аудан бойынша 116 адам қызмет істейді. Солардың арасында әрине үлкен кісілеріміз де бар, зейнетке жеткен кісілер де бар. Сонымен қатар жас мамандар жылда-жылда келіп атыр. Енді мінекі елбасымыздың бағдарламасы бойынша, дипломмен ауылға бағдарлама бойынша өткен жылы да, биыл да жас мамандар келіп атыр. Өткен жылы жас маман Бауыржан Жұмжумен келгенді. Бір жыл істегенде ол кісі өз топ ашты. Жастар жылына арнап көптеген іс-шараларды сол жігіттер өткізіп жатыр. Әулекөлдегі жас отбасылардың бірі өзгелерге үлгі болып жүрген Шыңғысовтар отбасы. Дидар мен Асхат өздері бұрын жеке ән айтып жүрген. Отау құрғаннан кейін дуэтпен ән шырқап, ауданның мерекелік концерттерінің сәнін кіргізуде. Yeah.
достар, Асхат, бүгінгі концерт өнерлеріңізді көрдік. Жалпы бұл дуэт құру ой қайдан пайда болды? Отбасы құрғанға дейін бе, әлде кейін пайда болды ма? Сол жайлы айта кетсеңіздер. Біз өнер саласында жеке әнші, жеке орындаушы ретінде жүрдік. Осындай бір іс-шараларда кездесіп, отбасы құрғаннан кейін осындай бірге ән салса қалай қарайды, қалай қарайсың деп өзімізге осыны жасап, осылай отбасылық дуэт болып кеттік десек те болады. Мамандықтарыңыз осы ән айту саласында ма, әлде өзге мамандық иесіздер ме? Негізі мен мамандығым өзі осы саланың несі мамандығы, музыкалық білім жолдасым саласында. Би билеу адам жанын шынықтырады демекші, оны қарау адамды демалдырады. Хореографиялық ұжымсыз мәдениет үйі болмайтын шығар. Эдельвейз ұжымы кішкентай қыздардан тұрады. Дегенмен кішкентай болса да үлкен адамдарша өз істеріне аса жауапкершілікпен қарайтындары байқалады. Жылдан бастап, Әулекөл аудандық мәдениет үйінде педагог-хореограф болып жұмыс істеймін. 2015 жылы «Жұлдыз» деген үлкен тобым пайда болды. 2017 жылы «Жұлдызды» «Эдельвейз» деген атқа ауыстырдым. Бүгінде 3 би тобым бар. «Жұлдыз» в группу «Эдельвейз». Я не обязательно ступить там.
Батыржан, сіз Әулекөл ауданының мәдениет үйінің әдіскері болып жұмыс жасайды екенсіз. Осы орайда келетін сұрақ, ауданның ауылдармен қарым-қатынасы қалай? Қаншалықты өнерпаздар қамтылды? Сол жайлы айта кетсеңіз. Ауылдық біздің мәдениет үйлерінде көптеген өнерпаздар әрине көп. Олардың ешқайсында олар бала болам деген баланың бетін қаққа белін болды, сондықтан да ол кісілердің ешқандай қайтарып тастан жоқпыз. Әрине осы сахна төріне келген кезіңізде оларды бар сахналық киіммен, бар сахнаны безендірумен айналысып, ол кісілердің жағдайын жасап, әрқашан оларды бізде қарым-қатынаста, қандай іс-шара болсын, ауылдық клубтар бірінші қатарда тұрады әрқашан да. Және де сол іс-шаралардың барысынан аяғына дейін өздері атсалысып, қатысып, бірге өзіміз сол концертті аяқтап шығады. Иван Сотник осы қара шаңырақта ұзақ уақыт бойы өнер көрсетіп келе жатқан музыка адамы. Бір пайыз ғана дарын қалғаны еңбектен келеді деген сөз дәл осы кісі жайлы. Өзінің қажырлы еңбегі мен ізденісінің арқасында аспаптарда ойнауды үйреніп, әнші композиторға айналған. Действительно, музыкой я начал заниматься с детства. Расымен музыкамен кішкенте кезімнен айналысып келемін. Шамамен 8 сыныптан бері көрші бала сырнайды ойнап отырғанын көрдім. Сосын оны көріп менің де сол аспапта ойнағым келді. Әкеме сырнай алып берші деп өтіндім. Ол маған 8 сынып бітіргесін алып береміз деді. Осы жерден музыкамен таныстығым басталды. Ол кезде музыкалық мектептер болған жоқ. Өзіме бәрін үйренуге тура келді. Тәңір берген молдабай, малды жарлы болса да айтар сөзге тілге бай. Бала кезімнен тыңдаған әнім. Бұл әнді біздің Әулекөл ауылында Ерлан есімді әнші құйқылжытушы еді. Нағыз сайын даланың бұғақтаған серісі. Әр сөзіне аса байыппен қарайтын, ән айтқан кезде ұлттық нақышты, ұлттық бояуды жоғалтпауға тырысатын талғампаз әншілердің бірі Ерлан Қасымов. Халық әні молдабай. Head.
әріптестері айтпақшы, бұл кісі талқанпаз әншілердің бірі. Әрине жақсы мағынада. Олай дейтініміз репертуарында тек халықтың көңілінен шыға білген қазақ әндері жиналған. Сондай-ақ Ерлан Қасымовты «Мен қазақпын» облыстық жобасынан да білеміз. Өнер қуған адам. Өйткені... Ерлан аға, жаңа сіздің өнеріңізді тамашаладық сахнадан, Молдабайдың әні тамашаладық. Жалпы сіз бұрыннан осы өнер саласындасыз ба, әлде бұл хобби ретінде ма, мамандығыңыз қандай? Сол жайлы айта кетсеңіз. Жалпы мен осы өнер саласына келгенмен 10 жылдан астам уақыт болды негізі. Шыны керек, оны ойында көріп, үйде әке ата-анамда ән әудемейтін қазақ жоқ дейді ғой, ата-анамда біз кішкентай кезімізден домбыра ұстап болдық. Кішкентай кезімізден баулып, ағаларым, апаларым бар, солардың артынан ізбасар болып келе жатқан жайым бар. Негізгі өзімнің мамандығым, негізі бітірген мамандығым диплом бойынша тарихшымын. Мектепте сабақ беремін әлі күнге дейін. Қазір осы бізде Әулиекөл ауданында бізде ауылдық колледж бар, сол ауылдық колледжінде тарихтан сабақ беремін, мектепте де сабақ беремін. Сондай мамандықтамын. Енді осы мамандыққа келгеніме шыны керек енді 10 жылдан астам болып қалды. Домбыраны қолыма ұстағаныма бір 5-6 жылдай болып қалған шығар. Әудемейтін қазақ жоқ деп өзім әйтеуір тырысып домбыраны жақсы білемін. Осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне жетті. Келесі жүздескенше есен, аман болыңыздар.